Армысыз көрермендер, жұрт не дейді жаңа жобасы аясында қала тұрғындарынан келіп түскен сұрақтарды брифинг барысында Ақтау қаласының әкімі Ғалымжан Ниязовқа қоямыз деп уәде еткен едік. Ендеше әкім не дейді? Жауабын білейік. 50-дің үстінде шағын аудан болатын болса, оның 21-і шағын ауданның түгел тротуары мен жолының ішкі жолдарын ауыстыруымыз керек. Жаңадан жасауымыз керек. Примерно біз смета жасағанбыз. 27-ші шағын аудан 60 гектар жерді құрайды. Сол сияқты 12-ші шағын аудан 60 гектар жерді құрайды. Оның ішіндегі балалар алаңы мен спорт площадкаларын түгел өзгертуге бір шағын ауданға 747 миллион теңге, 747 миллионнан 800 миллион теңгеге шейін қаражат керек. Біз санап қарағанбыз, 20 шағын аудан толықтай аударып шығу, ішін жолын, ішкі жолын толықтай жаңағы сосын жаяу жүргінші жүретін жолдың бәрін ауыстыруға қалаға 20 шағын ауданға средний 500 миллион теңгеде де 14 миллиард ақша керек. Қазір бізде аялдама жоқ микрорайондар бар. Енді біздер аялдаманы арена біреуге берейін десек, ол как заңға сәйкес коммерциялық нысан болып саналады. Сондықтан олардың бәрі аукционмен берілу керек. Өткенде біз 20 остановканы конкурсын өткізгенбіз. 11 өтпеді, 9-ын ұтып алды да қайттан. Енді где-то осы аптаның келесі аптада біз 31 остановканы конкурсқа береміз. 7 маршрут бар, бәр маршрут жаңа шағын аудандар ашылған. Примерно бізге бірінші маршрут ашамыз дегенбіз өткенде. Грин парктен бастап, жоғары 12 мен 12-ші шағын ауданға барады, 16 мен 17-ның арасынан, сосын жаңа центр Куровый ары қарай сенімді айналатын. Енді оған маршрутта 3 рет конкурс бердік, ешкім түскен жоқ. Неге десең, жаңа айтып кеткен, біздің ең тариф төмен 50 теңге. Сосын бәріміз біз требование қойып отырдық. Жаңағы шетелдік автобустармен қамтылу керек деп. Бірінші қазір 34-ші шағын аудан ана мен бала орталығына қарама-қарсы жерде 9 орындықты мектептің құрылысы басталды. Енді 3 ауысымды мектеп бар бізде деген білесіздер. Былтыр 41 мың бала келсе, биыл 45 мыңдай бала мектепке келді. Жаңа шағын аудандарда 29-ші мектеп салдық. 29-ші мектепте 9 орындық мектеп қазір 3 ауысымдыққа айналып отыр. Ар жағынан Дарын деген мектептің мектептен кабинеттер алып отыр. Бірақ одан басқа бізде 7 шағын ауданға қазір жобалық сметалық құжаттамасын жасақтап жатырмыз мектептердің деген. Тазалық мәселе, санитарная очистка, да, это уже вопрос каждый год мы поднимаем. Примерно по санитарной очистке ежегодно выделяется сумма, но в этом году мы посчитали полностью. У нас по городу 14 миллионов метров квадратов должны мы санитарную очистку делать. А на самом деле 12 миллионов только заложено в смете. В следующем году мы сумму поднимаем. Где-то в этом году занимался по санитарной очистке 471 человек, в следующем году увеличим. А вот нижние микрорайоны, сами компания, кто выиграл, он очищает. А верхний микрорайон, примерно жилой комплекс, там КСК сами должны убираться.